Ең алғашқы сандар, яғни цифрлар біздің дәуірімізге дейінгі екінші мыңжылдықта болған деседі. Тарихқа жүгінсек, сандар алғаш рет ежелгі Вавилонда қолданылған екен, бірақ ондық жүздік санақ жүйесі болды. Әйгілі ойшыл, философ, математик Пифагор сандарды бірден тоғызға дейін қысқартып, бірліктерге бөлуді ұсынған. Ол сандар әлемді билейді деген тұжырымды ұстанады. Ал Пифагор бағдарламасы сандардың шығу тарихы мен қазақтың салт-дәстүрі мен тұрмыс тіршілігіндегі мән-мағынасы туралы баяндайды. Армардақ тағайын, бұл сандар әлеміне саяхаттайтын Пифагор бағдарламасы. Өткен бағдарламада 7 саны туралы айттық. Бүгін бұл сан жөнінде өзге де мағлұматтарды атап өтеміз. Аптада 7 күн, музыкада 7 нота бар. Жалпы әлем бойынша 7 қасиетті сандар қатарына жатады. Нумерологияда 7 рухани өмір, даналық және білім саны деп есептеледі. Сандар ғылымында 7 тағы қандай қасиет пен қабілеттің цифры саналады? Маманға құлақ түрейік. 7 санының мағынасы бұл интуиция, ішкі дауыстың мықтылығын білдіреді және жол болғыштықты білдіреді. Ішкі дауыс дірілі негізі екі түрлі болып келеді. Оның интуиция негізі ол жоғарыдан төмен қарай жүреді екен адам бойында. Ол бастан, мидан төмен қарай жүреді діріл тұла бойға қарай. Ал екінші түрі бұл қорқыныш. Қорқыныш адамның денесінде төменнен жоғары қарай діріл пайда болады екен. Қорқыныш дірілі бар кезінде адамдар түрлі қорқыныштың әсерінен түрлі ойланбаған сәрекеттерге барып қалады. Немесе мүлдем сәрекеттерін жасайын деп тұрған сәрекеттерін жасай алмай тұрып қалады. Пифагор квадратында 2-7-сі бар адамдардың өте жол болғыш. Бұл Алланың сүйген құлы деп аталады. Және тағдырмен өте еркелеткен жандар деп аталады. Бұл адамдардың ми қыртысында белгілі бір басқаларда жоқ бір мәліметтер бар екен. Сол мәліметтер адамзатқа керек мәліметтер. Сондықтан періштелері бар адамдар бұлар. Алла Тағала бұндай адамдарды қорғап, қолдап, өзінің панасына салып, пердесіне салып жүреді деген, өткені ол керек адам деп. Квадратында 3-7-сі бар адамдарда кездеседі. Бұлар нағыз альтруистер. Бұл адамдар өте сезімтал. Енді сезімталдығында шек жоқ. Жалпы түріне қарасаңыз, бұл жай бір ақат, бір өзімен өз отырған адам сияқты болып көрінеді. Олар өстіп отырып бәрін сезіп отырады. Айналасында не болып жатқанын, адамдардың ішкі дүниесіне кіріп шығып жатады, бәрін сезгіш келеді. Сондықтан бұл адамдарға айтылады әдетте, барлық ойларын қандай ой келіп кетті бастарына, соны қағаз бетіне түсіріп жүріңіз деп. Ол қағаз бетіне түсе-түсе, ол қағаз жиналып-жиналып, кітап қайналу керек. Кітап келешектегі ұрпаққа керек мәліметтер болып табылады екен. Сондай жандар бұлар. Әлем елдерінде 7 қасиетті сан деп есептеледі. Мәселен, жапондарда 7 қайырымды құдай дегенмен пара-пар болса, адам өмірінде 7 рет сәттілік болады деген түсінік бар. Христиан дінінде 7 саны сенім, үміт, қайырымдылық, әділеттік, сабырлық, ақылдылық және рухтың күші екен. Қазақ халқы үшін 7 санының жөні де орны да бөлек. Мәселен, қазақтың музыка әлемінде де 7 саны кездеседі. 7-ген 7 шекті дыбысты көне шертпелі аспап. Аспаптың көне түрінде 7 шегі болған, және оларға тиек ретінде 7 асық тағылған. Шектері аттың қылынан тартылып, әуен ырғағын қалпына келтіру үшін асықтар қойылған. Тыңдаушыларға жағымды әсер сыйлайтын 7-генді ертеде көк пен жерді байланыстыратын ғажайып қасиетке бай аспап деп санап, тек сарайларда шағын топ алдында ғана ойнаған. 7-ген қазақ халқының көнеден келе жатқан көп шекті шертпелі музыкалық аспабы. Бұл аспаптың шығу тарихы мен даму жолдары туралы нақтылы деректер болмағанымен, шамамен біздің заманымызға дейінгі 5-4 ғасырлардағы шыққан көп шекті аспаптармен байланыстырады. 1966 жылы Оразғазы Бейсенбаев Сибирский вестник атты журналында 7-генін сипаттауы бойынша аспапты жасап шығарады. Яғни осы аспаптың
осы жетіген аспабының жасалуы бойынша, қазіргі таңға дейін жетіген аспабы насихатталып келеді. 1970-1980 жылдары Нұрғысат Лендиевтің отырар сазы оркестрімен қатар, Сазген, Адырна және де Мұрагер атты ансамбльдер жетіген аспабын насихаттауда. Жетіген аспабының аңызына келетін болсақ, жұт жылдарында адамдар түрлі ауруға, аштыққа шалдыққан кезде сол заманда өмір сүрген бір қарияның жеті ұлы болыпты. Жеті ұлы бірінен соң бірі дүниеден өткен кезде жаңағы қария қайғыға батып, кепкен ағашты ойып, аспап жасап шығарады. Яғни жеті қылдан жаңағы әрбір ұлына өзінің мінез құлқын, жүріс-тұрысын сипаттаған екен. Содан кейін ел арасында дамытылып, ол күйлер жетігеннің жетеуі деп танымал болып кетті. Жетіген аспабы түркі тілдес халықтардың барлығында да бар, және әр елдің тілдігі атауларымен аталады. Мысалы, татарлар етиган, тывалықтар жадықан, хакастар шатқан деп атап, музыкалық аспаптарымыздың да этникалық шығу, пайда болу негізінің ұқсас, тектес екенін байқатады. Енді жетігеннің үні бір мөлдір таза, енді судың дыбысын береді. Негізінен. Ал енді жетігенге тағы да ұқсас дыбыс бар. Бұл адырна деген аспаптан шығады. Бірақ адырнаның корпусы қысқа болғаннан кейін бұның үндік резонансы аз болады. Оны жаңағы жетіген сияқты болмайды. Дыбысы да қысқа шығады оның. Бірақ енді шебердің шеберлігіне қарай ғой, ол да даму барысында болашақта өз алдына дамып кететін шығар аспап болып. Бірақ ойнайтындар қазір оны аз жетігенмен салыстырғанда. Сондықтан жетігеннің енді біз көріп жүрген нұсқасы осы, екі октавалы болады, содан кейін көне дыбыстар деген бөлімі болады өзі. Сондай кез келген шығарманы ойнауға болады. Бірақ енді күрделі аспап, ал енді жасалу жағынан, ал енді тарту жағына келгенде жеңіл, өйткені бұда барлық аккордтар уже қойылып қойды ғой. Содан кейін оны жаңағы теріп ойнайтын отаны. Сондықтан салыстырмалы түрде алған кезде тарту жағынан домбыраны қылғобызды тартқаннан жетіген тарту жеңіл. Сондықтан үйренудің тез болады. Музыка зерттеушілерінің айтуынша, көне аспап болса да жетіген әлі даму үстінде. Бүгінде заман ағымына сай оның жеңіл әрі ыңғайлы нұсқалары жасалып жатыр. Бұл аспапты дамытып шәкірт тәрбиелейтін мамандар да бар. Әйтсе де жетігеннің классикалық үлгісі әлі қалыптасқан жоқ. Бұны қазір әртүрлі ғып, әртүрлі мастерлер жасап жүр. Енді бірақ дегенмен үндік позициясы жағынан бұл өзінің жетіген деген атына лайық үндік ерекшелігі бар. Бұл қазір оркестрлерде, жеке орындауда, ансамбльдерде, көптеген көркемөнер ұйымдарында аспап ретінде мойындалды. Ал енді қазір мысалға біз сияқты үлкен шеберханалар, жылына мысалға жүздеген жетіген жасайтын шеберлер, бұлар өзінің бір өлшем бірлігі болады мысалға қалыптасқан. Сол бойынша жасаймыз, сол бойынша таратамыз жұрттарға. Енді оның балаларға арналған нұсқасы бар, кәсіби жетіген деген түрі бар, және оқушыларға арналған түрі бар. Оқушыларға арналған түрі бұл кәсіби жетігеннен кішкене айырмашылығы болады. Кәсіби жетігенде енді ағаштың анағұрлым жақсы сорттан салынса, қарапайым жетігендерде өте қатты өйтіп кірпияздық танытпаймыз біз. Тіп төртбұрыш болып келеді формасы, оның беті қазір жылдан жылға доғал болып келе жатыр. Доғал болуының себебі ол үндік резонанс жақсы беру үшін өйткені металл ішектер бетті басады ғой. Бұрын ең алғашқы шыққан жетігендер жаңағы беті жалпақ болып басталған. Өйткені ол кезде енді даму барысында қазір өзгеріп жатыр ғой. Беті жалпақ жетігендер ішек басқан кезде ағаш уақытпен ішке қарай түсіп кетті. Беттер түскен кездерге болды. Сондықтан доғал қылып алады. Доғал жетігеннің беті ол ішке қанша басса да ол сыртқа қарай шығып тұрған нәрсе түспейді. Сондықтан доғал болып қалыптасты қазір. Соңғы 5-10 жылда жетіген аспабына тапсырыс беріп, аспапты меңгеруге қызығып жүрген жастар көбейді. Бұл қазақтың ұлттық рухының жаңғыруына, жастардың ұлттық құндылықтарды ұмытпауына септігін тигізеді дейді Алмас мырза. Лайым солай болсын.
Жалпы жеті саны туралы дерек көп. Мысалы, мысырлықтар үшін бұл цифр мәңгілік өмірдің нышаны саналса, ежелгі Грекияда жеті Аполлон нышаны. Себебі Аполлон айдың жетісінде дүниеге келген. Дінде де жеті санның орны ерекше. Мәселен, қасиетті кітаптардың бірі Тәуратта жеті саны 500 рет қайталанады. Ал ислам дәстүрінде 5 парыздың бірі, яғни умра мен қажылықта қағбаны жеті рет айналу деген ұғымдар бар. Христиандарда жеті жаратылыстың нышаны болып саналады. Өздеріңізге белгілі, қазір жастардың көбі білетін Криштиану Роналду деген футболшы бар. Роналдоның реттік нөмірі ол 7. Бұл дегеніміз, яғни славян халықтарында, Европа халықтарында 7 деген қасиетті санға байланысты, олар рухани адамға күш береді, рухани кемелдену, яғни руханияттан байлыққа жетеді, байлықтан руханиятқа жетеді деген мағынаны білдіреді. Табыстың көзі дегенді білдіреді 7 дегеніміз. Сондықтан бұл атақты футболшылар, көбінесе атақты адамдар 7 санына құмарттырады. Соған қарағанда бұл 7 саны табысқа, биікке жетуге, адамды бір мысалға бойында өмір бақи бір нәрсеге жеткісіге, бір нәрсені армандап, мықты футболшы болса екен деп Роналдолар кезінде армандаған ғой. Олардың бәрі кедейдің балалары. Дым жоқтың балалары. Олардың бәріне рухани құндылық жетпейді, сондықтан олар осындай киелі сандарға қарай, киелі нелерге қарай өтеді. Қазақ халқының тұрмыс тіршілігі де жеті санымен тікелей байланысты. Біздің халқымызда жеті жұт, жеті жоқ, жеті жетім, жеті қат көк деген түсінік қалыптасқан. Саққұлақ бидің жеті жетекші туралы айтқаны да бар. Адамның басшысы ақыл, жетекшісі талап, жолаушысы ой, жолдасы кәсіп, қорғаны сабыр, қорғаушысы мінез, сынаушысы халық, мұның бәрі жеті жетекшіге жатады. Жеті санына қатысты тағы не айтуға болады? Саралап көрейік. Жеті су біздің қазақта. Ең мысалы қасиетті өңірлер, қазір жеті су облысы құрылып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Жеті судың неге мағынасы? Өйткені жеті өзеннің басы біріккен жер. Сондықтан жер жаннаты жеті су деп айтады. Осыны кезінде Асан Қайғы бабамыз осы жеті суға келген кезде таңданыпты ғой. Шіркін-ай не деген шұрайлы жерді. Бірақтан мына тауымен, суымен. Бір сылтаулар айтқан кезде, оларға жерге уәждеме айтқан кезде, бұл жерді де қазақ мемлекетінің орталығы болуға аса бір жөн көрмеген екен. Өйткені бұл жерлердің бір мағынасы, яғни шекарада тұр екен. Яғни қыл аузында тұрған жерлер ғой, былай айтқан кезде. Ар жағы өздеріңіз білесіздер, жоңғар мемлекеті болған ол заманда. Мына жағы Ойрат, мына жағы Моңғол, ар жағы Қытай, мына жағында қырғыздар келіп жатыр, ар жағында сондай-сондай дүниелер болған. Сондықтан өзінің жеті су деп жаңағы табиғатына тамсанғандықтан, жеті судың басы қосылғандықтан осыны жеті су жері деп атаған. Сондықтан киелі деп санайтын осы жерлерді. Қазақта жеті рет өлшеп бір рет кес деген дүние бар. Бұның мағынасы, яғни сіз өзіңіздің ісіңізді, яғни бір алға қолға алып жатқан ойыңызды, яғни әбден ойланасыз, жан жағынан келесіз, ешкімге зияншылық жоқ па, халыққа зияншылық жоқ па, өзіңізге пайда әкеле ма, осындай қырларын ескере отырып сол кезде барып жеті рет өлшейсіз де бір рет кесесіз. Ағаш кессең ұзынкес, қысқарту оңай дейді қазақта. Осының жалғастары ғой енді былай қарап тұрған кезде. Осы қазақтың ертегілерінде, фольклорлық дүниетанымында жеті санына байланысты тағы бірде киелі дүниелер бар. Оның сакральды ұғымы тереңде жатыр. Мысалға бір жағынан ойлаймын, енді менің ойымша бұл мұсылмандықтың келуімен бізде жеті саны аса бір одан самайын қастерлеріне түсті ғой деп ойлаймын. Неге десеңіз, мысалға 8 қат көк дейді, мысалға 8 қат көктің үстінде жұмақ бар деп есептелінеді. Ал 7 қат жердің астында ол, яғни тозақ бар деп есептелінеді. Яғни 7 қат жердің астында деген сөз, яғни бұл дүниеде, яғни көп күнәға батқан адамдар сол 7 қат жердің астына кіреді деген дүниетаным бар. Керек десеңіз, бұл мұсылманшылықтан да ары болуы мүмкін. Өйткені көп дүниелерімізбен қарасаңыз, ол тек бір мұсылманшылыққа, бір сырттан келген дүниелерге байланысты болды ғой деп ойламаймын. Өйткені ол әлі күнге дейін салт дәстүрлерімізді толық сіңген. Қазақтың ауыз әдебиетінде жеті санына байланысты мақал мәтелде аз емес. Айла алтау, ақыл жетеу. Қыстың соңы 7-9, көктем басы 5-9. Алтаға бірігіп әке болмас, жеті жеңге бірігіп ана болмас. Жақсыны 7 жыл жетелесең, адам болады. Жаманды 7 жыл жетелесең, надан болады деген мақал мәтелдер сөзіміздің анық дәлелі. Бүгін жеті санына қатысты сан түрлі ақпарат айттық.
әр бағдарлама сайын сандардың сырын оғып, қазақтың салт санасымен жақын танысып келеміз. Ендеше Пифагор бағдарламасын үзбей көріңіз. Жетелімен іскерге жеті күннің бәрі сәтті деген сөз бар. Олай болса, әр күніміз сәтті өтсін. Келесі кездескенше, аман болайық.